Арнамызға енді ғана қосылған көрермендерге қайырлы күн тілейміз. Құрметті көрермендер, Орта Толысының студиясында елбасы медалі жобасына үміткер Әсем және де дәл осы жобада қола медальдің иегері атанған Мафтуна ханымдар біздің студияда. Амансыздар ма? Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы дәл осы жоба жайында біздің көрермендердің басым бөлігі білсе, бірі білмейтін де болуы мүмкін. Елбасы медалі жобасының негізгі мақсаты қандай? Жалпы жастарға берер пайдасы жайында айтып өтсеңіз. Жалпы бұл жобаға былтыр қатысқан болатынмын өзімнің құрбымның айтуымен. Бірақ былтыр үлкен мүмкіндіктер болған жоқ, бірақ биылдан бастап, егер сіз елбасы медалі жобасына қатысып, қандай да бір медаль ұтып алған болсаңыз, сізге ұбт кезінде жеңілдіктер береді екен, алтын белгі алған оқушымен бірдей сіздің мүмкіндіктеріңіз жоғары дәрежеде болады. Оқуға түсуге мүмкіндік молаяды деп отырсыз ғой сонда. Солай, одан бөлек, егер студент болсаңыз, көп кітап оқуға өзінің бағыттары бар негізі, жеті бағыттан тұрады. Сол бағыттар бойынша өзіңізді дамытасыз. Өзіңіз таңдайсыз. Кем дегенде қанша бағыт таңдау керек? Үш бағыт таңдау керек. Мысалы, мен қола кезінде таңдадым кітап оқуды және атлетика және де волонтерлық таңдап бір қызға ағылшын тілін үйреткен болатынмын. Сол сияқты негізі қоғамда өзіңді жан жақты дамытуға мүмкіндік дейсіз ғой. Иә, өзіңді жан жақты. Әсем, өзіңіз қазіргі таңда қай медальға үміткерсіз және қандай бағыттарды таңдадыңыз? Қанша уақыт болды қатысып жатқаныңызға? Мен қазіргі таңда қола медалін үміткерімін. Қателеспесем, 2 ай және 1 апта болды қатысып жүргеніме. Маған тәлімгерім айтты, 2 немесе 3 бағыт таңдай аласың деді. Және де сол бағыттарға план құрып маған жіберді деді. Сол мен спорт пен дарын мен дағды бағытына план құрып жібердім. Қазіргі таңда сол екеуін орындап жатырмын. Қазір қолыңызда байқап отырсам, суреттер бар екен. Дәл осы суреттерді осы елбасы медалі жобасы аясында салып жатырсыз ба, әлде қалай? Иә, елбасы медалі аясында да сол суреттер салып жатырмын. Сол бағыт таңдадыңыз? Иә, сол. Дарын мен дағды ішінде негізінде түрлері өздері көп. Би, аспаптық өнер, аспаздық өнер, бейнелеу және тағы басқалар өте көп. Мен соның ішінен өзіме бейнелеу жақын болған соң таңдадым. Негізінде мен осы бейнелеуді сол 5 жылдан астам тәжірибелеп келе жатырмын. Сондықтан өзімнің сол әрі қарай жалғастырамын дедіңіз ғой. Иә, шеберлігімді одан бетер арттырғым келді, сол үшін бейнелеуді таңдадым. Енді бейнелеуді таңдадыңыз бағыт ретінде. Әрі қарай жоспар құрасыз ғой. Жоспарыңызға нені қойдыңыз? Яғни бәлкім күніне осынша сурет салу ма, әлде қалай? Біліктілікті арттыру, осындай курсқа қатысу деген секілді жоспарлар болады ма? Оны өзіңіз құрасыз ғой. Иә, жоспарды өзім құрамын. Ол жерде мысалға бір аптада немесе 2-3 аптада бір сурет салу дегенде, яғни штрихтап салсақ, например, мысалға штрихті өзінің шеберлігінде дұрыстап істеу, яғни штрихтар ол бірдей болып сондай болу керек қой. Сол себепті сол штрихтарды, если акварель болса, оны бір қалыпты болғанын қадағалап, сөйтіп видео фото ретінде жіберіп тұру. Қазір қолыңыздағы суретіңіз кәдімгі киіздің матасы секілді, қателеспесем. Киізден істелінген. Мынау үшін. Бізді көрермендерге көрсетсеңіз, бізде бір көрсетейік өнеріңізді. Бұған қалай сурет салуға мүмкін, мен өзім таңғалып отырмын. Мына киіз матаны аламыз да, және де мынау жүн. Жүнді өзінің арнайы істелінген инесі болады, ол өте жұқа болады да, сонымен бүйтіп арнайы кеспен жасайсыз ғой. Қазір тағы бір көрермендерге көрсетейік және мінекей ала қойыңыз, өте жақсы. Қыздың бейнесін бейнелегесіз, иә? Иә, мынау қыз ұзатылып жатыр. Ұзатылған қыз. Иә. Екі шетінде әжесі ғой. Иә. Мен мынаны мүлде байқамаппын ғой. Міне, құрметті көрермендер, байқасаңыздар, анық көрмесеңіз, тек қана қыздың ғана бейнесін байқауға болады екен. Бірақ анықтап қарасаңыздар, екі шетінде әжесі шашын өріп жатыр, иә? Иә. Шашына шашбау тағып жатыр деп. Біздің салт-дәстүрге сай арнайы қыз ұзату рәсімін бейнелеген екен. Өте жақсы, өнеріңіз өрге баса берсін. Яғни сіз тек қана мынандай арнайы альбом қағаздарына емес, осындай киізге де сурет салу өнеріңіз бар, иә? Өзіңіз арнайы қатысқансыз ғой. Иә, сол бейнелеуге. Иә, балалар соны дамытып жатсыз. Иә. Өте жақсы. Мафтуна ханым, енді сіз қазір екінші медаль алуға мүмкіндік бар деп отырсыз ғой, қазіргі таңда қатысып жатырсыз, үміткер атандыңыз. Ол бойынша бағыттарыңыз ауыстырдыңыз ба, әлде қалай?
Біреуін ауыстырдым. Негізі кітап оқу маған ұнайды. Осының арқасында көптеген 15 шақты кітап оқып тастадым. Жоба қатыспай жүрдік қой бір ай көлемінде қоладан соң. Сол кезде кітапты тастап қойдым. Сосын қайтадан бастау керек екен дедім, кітапты тастап қойдық деп. Қазіргі таңда ауланы тазалау және де табиғатқа қамқорлық көрсету бағыт бойынша еріктілікпен айналысып жүр. Бұл жерде енді тапсырманы сіз өз-өзіңізге қоясыз, дұрыс қой? Yeah. Және өзіңіздің алдыңызда жауапкершілікті жоғарылату мақсаттың бірі болып отыр. Тәлімгерлер беріледі деп жатыр, сіздерге әрқайсыңызда тәлімгер бар. Егер сіз, мысалы, өзіңізге бір аптада қойылған талаптарды, бір аптада қойылған жоспарды орындамаған жағдайда, қандай шара көріледі? Бір аптаны, аптаның соңына дейін орындауға тырысамыз енді. Кейбір жағдайлар болады, ауырып қалу дейтінде. Онда ертеңіне бір күн кешіктіріп орындауға болады. Орындамаған жағдайда ұпайларыңыз, қателеспесем, төмендейді. Yes, яғни медаль алуға мүмкіндігіңіз төмендейді деген сөз бұл жерде. Жалпы, сіз оқушысыз, сен? 9-шы сыныпқа, 8-шы сыныпта аяқтадыңыз. Тоғызға өттіңіз. Бұл қаншалықты сіздің мектептегі біліміңізге де әсерін тигізіп жатыр? Оң әсерін тигізеді ғой, қателеспесем. Осы екі бағытты бітірген соң кейін кітап оқу, волонтерлік және ұлттық мұра бағытын бастаймын. Сол кезде ол кітап оқуда өзі үш түрі болады. Қазақ әдебиетінен кітаптар беріледі, шетелдің әдебиетінен кітаптар беріледі және де өзін өзі дамытуға кітаптар беріледі. Ол өте жақсы не опыт болады. Кейін сабақ оқығанда қазақ әдебиет сабағы бойынша сол басқа оқушыларға түсіндіріп, сөйтіп мазмұндамасын айтып беруге болады. Және де өзін ой-өрісін дамытады. Жалпы енді сіз мысалы оқушы ретінде қасыңызда сыныптастарыңыз бар. Сіз университетте оқисыз, студенттер, группаластар деп айтып жатамыз, ол кісілерді де тартып жатырсыздар ма? Осы жобаға білер ме, хабарлары бар ма жалпы? Жалпы иә, студенттер құрбыларыма айтқанмын мен. Негізі құрбымның арқасында қатысып отырмын ғой өзімде. Олар да біледі, бірақ университетте де осындай кітап оқу үйірмелері бар, біздерде клубтар бар, еріктілер клубтары. Сондықтан қазір студенттерге емес, керісінше оқушыларға көбірек мүмкіндігі басымдау деп есептеймін жобаның. Өзіңіз енді біздің Шымкент қаласында өткен жылы 130-тан астам қола медальдарын алды, біздегі жастар. Жалпы сіз қазір енді күміске үміткер атанып отырсыз. Не себепті кішкене планканы жоғары деп айтып жатады ғой орысша айтқанда? Алтынға неге үміткерлікті болса болсын, жетсек дәл осы алтынды алайық деген секілді ойыңыз болмады? Неге кішкене жоғары секірмедіңіз? Әлде бәрі ретмен болу керек деген ой ма сіздегі? Ретмен, сосын тәлімгермен ақылдастық қой, біз алтын таңдайын ба, күміс пе десем. Егер алтын таңдайтын болса, осыған дейінгі үш ай ақшамыз жоқ болып кетеді дегенде айтты да ұтылып қалады екен. Соған ол үш ай сақтап қалу үшін күміске бәсеңдеп орын-орынмен барайық деп. Күмісті алған жағдайда қанша уақыт арасында сіз тапсырма алу керексіз? Бір жыл. Алтын? Алтын ол бір жарым жыл, 18 ай. Бұдан кейін, күмісті алғаннан кейін алтынға әрі қарай барам деген ойыңыз бар ма жоспарда? Барса бар. Әлде қанағат па? Бұл жерде тоқтаусыз даму, қателеспесем, жеті бағыт негізінде өзіңізге тапсырма бересіз, тапсырманы орындайсыз, соның нәтижесінде әрине кітап оқыған азаматтар ол міндетті түрде, саналы түрде де, рухани түрде де байиды. Дұрыс қой. Бұл өзіңіз үшін керек дүние, яғни жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру, білімге деген құштарлығын ашу негізгі бұл жобаның мақсатының бірі болып отыр ғой. Жалпы өзіңіздің құрдастарыңызға, достарыңызға бұл жобаға не себепті қатысу керек деген үш негізгі ереже деп айтамыз ба, үш негізгі оң қасиеті деп айтамыз ба, атап өте аласыздар ма кезекпенен? Тұрақтылық, уақытпен жұмыс жасау. Екіншіден, сосын өзіңіздің алдыңызға мақсат қоясыз, мақсатқа діттеген мақсатыңызға жету. 12 ай ма болды, 12 ай ішінде жету керек болсаған. Сосын үшінші, қыздарға азу керек дей ма? Жүгіру бағыты бойынша, спорт бағыты бойынша өзіңіздің салауатты өмір салтын ұстану үшін деп айта аламын. Нақты мақсатқа жетуге арнайы өзінің бір инструкциясын береді дейсіз ғой сонда. Сен? Ой өрісін дамыту, күнделікті спортпен айналысуға өзін дағдыландыру. Себебі бұл жобадан бұрын мен спортпен көп айналыспайтынмын, ал енді күнге айналысып жүрмін осы спорт жоба арқылы. Ал үшіншіден ол
салауатты өмір салтын ұстану және өзінің уақытында дұрыс пайдалану дейсіз ғой. Апта бойына барлық адамға 24 сағат беріледі. Солай ғой. Ал сізде де дәл сол уақыт, менде де дәл сол уақыт. Бірақ кейбір адамдар жетістікке жетіп жатады, ал кейбірі сол жетістікке жеткен адамды көреді де, жоқ, бұның танысы бар. Жоқ, бұнда бір нәрсе. Көптеген сылтаулар іздеп жатады. Ал бұл жердегі негізгі ұтып жатқандығы уақытты тиімді пайдаланғандығында және де өзін дамытуға уақыт бөліп жатқандығында деп есептеймін өзімнің жеке пікірім. Жалпы бұл жобаның жастарға берері мол екенін сіздер де айтып отырсыздар. Енді сіздерге тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Енді болашаққа жоспар деп айтып жатамыз ғой. Сіздің осы өнер жолын алып кетесіз бе, әлде алдағы уақытта басқа салаға бет бұрам деген ойыңыз бар ма? Бірақ қазіргі таңда мен әлі ойланып жүрмін. Ата-анам сол дәрігер бол деп айтады, ал өзім білмеймін, осы өнерді жалғастырғым келеді, келешекте көреміз. Мақсума, қай салада білім аласыз? Қазақ тілі қазақ әдебиеті бойынша филология факультетінде бірінші курсты бітірдім бұйыртса. Мұғалім боласыз ғой, әлде жоспарыңыз өзгеру мүмкін, журналистикаға бет бұрғыңыз келеді. Ондай болса, бұл жобаны әлі жалғастыруыңыз керек, және де кітап оқу бағыты сізде әлі сақталды ма, әлде қалай? Сақталып тұр. Оқып жатырмын. Соңғы оқыған кітабыңыз? Мен роман жегеместін атты кітап. Ол кітапта елбасы жайында жазылған екен. Мен оқып өзім шок болдым. Ондай кітап бұрын соңды оқыған емеспін. Кітаптың өзін таба алмадым, бір қатысқан қыздан алдым, суретке түсіріп жіберді, сол арқылы. Көбінесе кітапты электронды нұсқада оқыған ұнайды ма, әлде кәдімгі шығарылған типографиядан шыққан кітаптың иісі болады өзінің ерекше? Оның иісі күшті болғанмен қазір кітап табу қиын болып кетті. Карантин болғандықтан кітапханалар көп уақытта жабық, сол үшін кітап деген программаны тартып алғанбыз. Егер одан да таппай жатсақ, әлемге көмекке келеді ғой. Көмекке келеді, ссылкасымен келеді. Яғни электронды форматта оқып жатасыз. Осы қазіргі таңда елбасы медалі жобасының арнайы мобильді қосымшасы да жұмыс жасайды деп айтып жатыр. Осы мобильді қосымша туралы айтып өтсеңіздер, жүктеуі тегін ба, мобильді қосымшаның ерекшелігі қандай, жалпы жастар оны тез меңгеріп кетуге мүмкіндік бар ма, тәлімгерлер ол тарапқа, бұл бағытқа да көмегін береді ме? Негізі мобильді қосымшаны елбасы медалі деп жазамыз, тартамыз, качать еткен соң тәлімгердің берген паролі бойынша, логин бойынша кіреміз. Одан кейін өзіңіз басқа 4 цифрдан тұратын логин енгізіңізге болады, 4 сан, сонымен оңай кіресіз. Негізі оңай программаны меңгеріп кету күнделік сияқты зат ол, ішінде өзіңіздің ақпараттарыңыз, ұялы телефон. Досып тек сізде болады ғой? Досып тек менде және тәлімгерде болады. Парольді білген адам кіре береді ішіне. Ол жерге тапсырма жүктейміз аптасына, өзі қызыл жасыл көп болып жанып тұрады. Орындалмаған, орташа орындалған және толық орындалған ба, әлде қалай? Жоқ, ол қабылданды түстер. Спорт болса жасыл, кітап оқу қызыл, немесе волонтерлық жұмыс көп болып тұрады. Сонымен орындалғандарға сонда мынандай птичка қойып жата ма, әлде қалай? Ол қабылданды деп маған сообщение келіп тұрады. Әсіміз келеді. Содан бір үстіңізден бір жүк түскендей болады ма? Болады, болады. Кейде ана кешігіп қалам да түнгі 12-де ашып саламын ғой бағанағыны. Тәлімгер ертеңіне қабылдамай қала ма деп сөйтіп қабылдайды. Қуанып қаламын сосын. Мотивация дейсіз ғой бір жағынан. Жалпы бұл қосымшада ұпайларыңыз көрініп тұрады ма, әлде қалай? Мен ұпай бар екенін көрген емеспін. Бұл тәлімгерге көрінетін дүние. Мүмкін солай. Әсем, жалпы сіз осы қосымшаны алғаш жүктеген кезде тез меңгеріп кеттіңіз ба? Қиынға соқпады ма? Енді мектеп оқушы, сіз енді университетте оқисыз, сіз енді мектепте болғаннан кейін бәрібір мүмкін ата-ана көп жағдайда ұялы телефон көп ұстата бермейді ғой сіздерге. Әлде қазір қалай? Негізінде жоқ, себебі жастарға үйреніп кету оңай деп ойлаймын, себебі мен тартып ішін ашып көргенде бәрі түсінікті болып тұрды. Және де оның ішінде ұпай деп жатырсыз ғой, ол жерде орындаған тапсырмаларым бойынша проценттері жазылып тұрады. Сол проценттер бойынша орындадың ба, жоқ па, біліп тұрады. Біліп тұрады ғой. Тәлімгермен көбінесе кездесу офлайн форматта ма, онлайн форматта өте ме? Офлайнда болып тұрады. Иә, кей кезде офлайн. Паркке шақырады, шындар болып қатысып тұрады. Онлайн форматта, солай ғой, үнемі сіздермен байланыста. Кез келген сұрақтарыңызға жауап алуға мүмкіндік бар. Бар.
Өте жақсы. Енді Әсем, сіздің бір өнеріңізді көрдік. Мына жақта тағы да өзге де жанрдағы суреттеріңіз бар екен. Мафтуна ханым алып беріп жіберсеңіз, біз көрермендерге де көрсетейік. Мына сурет бұл натюрморт. Натюрморт. Акварельмен жасалған. Негізінде қанша бағыт бойынша сурет сала аласыз, Әсем? Акварель, гуаш, киіз, мүсін істей аламын. Портрет сала аласыз ғой адамның. Өте жақсы. Натюрмортыңыз. Аха, кінауызды жүрек. Бұл да натюрморт. Кітаптар. Бұл да натюрморт, иә? Иә. Ана жерде композициялық жұмыстар бар. Композиция. Иә. Мына жұмыс экология бойынша салғанмын, себебі қазіргі таңда экология ең басты назарда мәселенің бірі. Иә. Осы экология мен мынау жануар, ал төзіндегі зауыттарда, және де зауыттардың сиянды дымқылынан экологиямыз бұзылып жатыр деп. Сондай мағынада салынған сурет. Осы сурет бойынша қандай да бір сайыстарға қатысқан кезіңіз болды ма? Иә, қазіргі таңда сол шығармашылық академиясы ЮНЕСКО клубының финалист болып табыламын. Ода кейінгі тур болады. Одан ұттық па жоқ па ертең немесе бүгін шығады да результаттары. Одан бөлек мен көптеген сайыстарға қатысам. Мысалға, мына суретім сол международный сайыстан, халықаралық сайыстан орын алған. Негізі көп суреттерім сөйтіп орын алып келеді. Жалпы өзіңіз енді қарап отырсам, өнерге өте жақын бойжеткен екенсіз. Өзіңіздің жеке көрмеңізді ұйымдастыру жоспарыңызда бар ма? Себебі бізде дәл осы өнер саласында оқушылардың арасында енді көрмелер болып жатады, бірақ жеке көрмелердің болғанын өзім естімеген екен. Мен де естімегем. Мүмкін келешекте кейін оқу орнын бітіріп, сөйтіп істейтін ойым бар. Жоспар бар. Өнерді қуасыз ғой сонда, әрі қарай. Иә. Бірақ анаңыз дәрігер бол деп жатыр сізге. Иә. Әлі уақыт бар, ойланып көрем дейсіз. Жалпы осы елбасы медалі жобасы мамандық таңдауға қандай да бір әсерін тигізді ма, Мафтуна ханым, сізге? Тигізеді әрине. Жаңа қазақта қазақ әдебиеті мамандығын таңдадық қой. Кітап оқығаннан дейсіз ғой. Иә, кітап оқыдық. Сол жобаның арқасында. Сосын тағы поэзия оқуға да болады бұл жобада. Басында білмеген ғой мен. Сөйтіп келдім. Бағытты өзгертуге мүмкіндік бола ма кейін таңдап болғаннан кейін? Әлде сол бағыт бойынша осы айдың арасында аяқтау керек қой. Аяқтау керек 6 айдан соң келесі кезеңге өтетін кезде ауыстыруға болады. Кемінде 2-3 бағыт таңдайсыз, бірақ максималды түрде 7 бағытты да таңдауға болады, иә? Әлде қалай? Жоқ. Болмайды? Жоқ. Физикалық тұрғыда үлгермейді адам? Үлгермейді, иә. Әр бағытқа бір тәлімгер ма, әлде жалпы жоба бойынша бір тәлімгер ұсынылады ма сіздерге? Жалпы жоба бойынша бір тәлімгер. Бастапқыда қандай сіздерде қиындықтар болды? Енді сіз екінші рет қатысып жатырсыз, үйреніп қалған сияқтысыз бұл жобаға. Бұл жоба тіпті сіздің өміріңізге бір кішкене өзгерістерді әкелген сияқты, қателеспесем. Келді, иә. Атап өте аласыз ба? Мәселен, ерте тұруға дағдылану деген секілді өзгерістер болмады ма сіздерде? Енді видео түсіруге деген қабілет пайда болды. Видео түсіру. Осы жобаға біз орындаған тапсырмаларымызды дәлел ретінде видео жасаймыз. Соның арқасында көп видео түсіріп, ақыры өзімде видео түсіретін блогер болып кеттім. Видеограф болып кеттім дейсіз ғой. Блогерлікті бастап кетсеңіз де ол өте жақсы бастама. Себебі қазіргі таңда блогерлер табыстары жоғары деңгейде десек қателеспейтін шығармыз. Сіз, Әсем, жалпы бұл жобаға қатысқаннан кейін сізде қандай бір жаңа қасиеттер дағдыланды? Өзіңізді қай жағынан тағы да таныта білдіңіз? Негізінде қиындықтар деп отырсыз ғой. Қиындықтар болды. Себебі ана видеоға түсіруде басында қысылдым. Камера алдында ұялдыңыз ғой. Иә. Кейін тәлімгерім айтты, одан қысылдың қажеті жоқ. Өзіңді видеоблогер ретінде сезін. Сөйтіп видеоға күнге түсіріп жүр. Сол кезде кейін түсіру оңай болып кетеді деді. Соның қазір қиындықтар жоқ. Қалай дағдыландыңыз? Күнде түсіре бердіңіз ба ұялсаңыз да? Иә. Мәселен, бір бағыт бойынша түсірген видеоңызды айтып өтеңіз ба? Мәселен, қай бағыт сіздегі? Мысалы, спорт. Спортпен айналысып жатқаныңызды сіз видеоға түсіру керек. Солай ғой? Фитнес түрін таңдағанмын. Себебі жағымда енді дағдып, сонымен айналысу оңғайлы. Оны, мысалға, бір бөлмеде телефонды жерге қойып қоямын да,
жаттығулар жасайсыз? Иә, жаттығулар жасаймын. Қазір тіні приложениелер, видеолар көп қой, соларға қарап жасаймын. Кейін тәлі ретінде соның ішінен суретке түсіріп, өзімнің жасағанымды да суретке түсіріп, жіберемін приложениеге. Қосымшаға жібересіз? Иә. Жүктеу бар ғой сонда ол қосымшада. Сол жерге видео, сурет. Сосын эссе сияқты етіп, өзіңіз жазасыз, бүгінгі тапсырмада мынандай мынандай әсер болды дегендей. Әсерлеріңізбен бөлісіп отырасыздар күнделікті. Ол шығармашылық дамуға әсер ететін сияқты меніңше. Жазуға деген құлшыныс тарттырады. Жалпы Мафтуна ханым, сіз отбасыңызда қанша адамсыз және өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатқан ініңіз немесе сіңіліңіз болса, осы жобаға қатысуға ұсынып жатырсыз ба? Ұсындым. Інім бар негізі. Отбасында 4 адамбыз, мен ең үлкен. Сосын інім бар артта келе жатқан. Оған айттым, қатысып көр дедім. Енді ер бала ғой. Мектеп оқушы ғой. Иә. Ермейді ғой әрине. Әлі ойлап жүр. Қатысам ба? Құрбыларыңыздың арасында қатысып жатқандар бар. Жалпы бәсекелестік бар ма бұл жобада? Бар, студент өнерге түскенде мен бір құрым айттым, ақтаулық құрым. Ол қатысып жатыр. Семейлік досында қатысып жатыр. Айтқан болатынбыз, бірге қатысып жатырмыз. Өзіңіз волонтерлікті таңдадым деп айттыңыз, е, қазір табиғатты аялау мақсатында деп. Қандай іс-шаралар болып жатыр? Қандай тапсырма қойдыңыз өзіңізге? Университетте жүрген кезде көшелерді тазалайтынбыз, қоқыстар жинап, сол кезде адамдар қарайтын да бізге. Ұялдыңыз ба? Жоқ, мен ұялмадым. Олар ұялып кетті мені көріп. Олар тастағанда біз жинап жатырмыз, сосын біз те шақырмадың ба бірге жинайтын ек деп ұсыныс тастады. Мен сол жерде қуанып кеттім қатты. Шақырғанда бірге жинайтын ек деген кезде осы жобаның арқасында кішігірім болса да табиғатты аялауға, өзімізді ретке келтіруге, әр адам өзінен бастау керек қой. Сол тұрғыдан қатты қуанып кеттім сол кезде. Былай байқап отырсам, мынау жастардың көз қарасын өзгертуге, мынау рухани байытуға мүмкіндік беретін елеулі жобалардың бірі деп ойлаймын. Сіздерге тек қана табыс тілеймін. Осы алға қойған мақсаттарыңыз орындала берсін, өнеріңіз әсем сіздің өрге баса берсін. Бұл өнерді тастамаңыз, себебі еңбегіңіз көрініп тұр. Мына суреттерді алып келіп біздің көрерменмен бөліскендеріңізге де көп рахмет. Жалпы біздің көрермендерге, бізді көріп отырған қазір жастарға айтарларыңыз болса, мархабат. Ешқашан қолынан келмейді деп ойламаңыздар. Сіздердің қолдарыңыздан келеді. Негізі әр адамның қолынан келеді. Жобаға қатысуда, өмірде өзін дамытуда тек қана құлшыныс, еріншектіктен арылу керек. Сол басты біздің тосық қой алдымызда тұрған еріншектік. Соны жеңіп өте білу керек. Бұл жоба соған үлкен мүмкіндігін қосады дейсіз ғой, адамның өмірін өзгертуге әсіресе. Иә. Әсем. Негізінде басында қиындықтар болуы мүмкін, егер қатысып көрсеңдер, кейін оңай болып кетеді. Және де кейін бұл медальді алдым ба, алмадым ба, оның негізі мәні жоқ, себебі бұл үлкен опыт болады, өзіңді дағдыландыру, және де сол медальді алмасаңда бұл үлкен опыт болып, саған өте үлкен стимул болады келешекте. Яғни болашақ өмірге деген алғашқы қадамның бірі осы жобадан басталу керек дегенді ұстанып отырсыздар ғой. Көп рахмет. Енді Әсемнің қолындағы өнерін, суреттерін байқадық. Сіздің қолыңызда қателеспесем кітап тұр екен. Жалпы өзіңіздің оқып жатқан кітабыңыз ба бөліссеңіз, қандай кітап ала келдіңіз? Бұл негізі аудармалы кітап, өзбек тіліндегі кітап. Ташкентте былтыр 2020 жылы басылып шықты. Негізі автор Әкім Ысқақ Мырза. Ол кісінің Алтыным атты қазақ тілінде жазылған кітабын өзбек тіліне аударып шықтым. Бұл кітап қазіргі таңда өзбек мектептерінде өз-өзін тану кітабымен бірге қасында көмекші кітап ретінде мектепте де оқытылып жатыр. Өте жақсы. Қанша уақыт кетті осы кітапты аударуға? Бұл кітапты аударуға 3 айдай уақыт кетті. ОБТ-дан кейін бастадым. Сосын сентябрьге дейін аяқтадым. Бұл кітапты аударумен айналысуға осы жобаның әсері тигізді ғой сізге? Жобаны да бастап жаттым, бұл да келіп қалды, бәрі бірден басталып кетті, сөйтіп арасында аударып шықтық. Кітап оқудың арқасы деп есептеймін, қазақша кітаптар, орысша кітаптар көп оқудың арқасы деп. Өзбек тіліне толық аударып шықтыңыз, қазір мектептерде қолданылып жатыр ғой. Өте жақсы, еңбегіңіз елене берсін. Енді өзіңіздің жеке авторлық кітабыңызды жазуға енді біз тілектеспіз әрине. Бұл салада да өзіңізді танытып шығасыз деген үмітімізде бар.
Көп-көп рахмет студиямызға қонаққа келгендеріңізге. Сізге тек қана табыстар тілейміз. Бұл жобада алға қойған мақсаттарыңыз орындала берсін. Рахмет. Құрметті көрермендер, сіздерді де дәл осы елбасы медалі жобасына қатысуға шақырамыз. Бұл жобаға 14-29 жас аралығындағы жастар қатысуға мүмкіндігі бар. Және көптеген өзіңіздің алға қойған мақсатыңызды орындауға сізге қандай да бір талпыныс беретін жоба десек те болады. Ендеше арнадан ауыспаңыздар, сізді әлі алда талай қызықты мәліметтер күтіп тұр.